Болашақ бірінші сынып оқушыларының ата-аналарына балаларды мектепке қабылдау үшін құжаттарды тапсыру ұсынылды. Мұны электронды үкімет порталында немесе мектептердің өзінде жасауға болады. Қарағандыда қандай мектептер бала қабылдай алмайды? Неге 1 тамызға дейін үлгеру керек? Тілші тарқатсын. Бүгінгі таңда Қазақстан бойынша 170-ке жуық мектеп 3 ауысымдық режимде жұмыс істейді. Мұндай оқу орындарының көпшілігі Қазақстанның оңтүстігінде. 3 ауысымда 300 мыңға жуық бала оқиды. Қарағандыда 3 ауысым тек Алтынсарин лицейінде қалды. Бірақ мұнда жобалық қуаты бойынша 1200 баланың орнына 3 мыңға жуық оқушы білім алады. Тіпті 5-ші сыныптың саны 12-ге жеткен. Жаңа үй сала бергенше неге мектеп салмайды? Ұстаздарға да, балаларға да оңай болар еді. Немерем 2-ші З сыныбында оқиды. Әрине жаңа мектеп тұрғызылса дейміз, барлығы да толып тұр, балалар өте көп, ауданда тығыз орналасқан, сол үшін мектеп артық етпейді. Барлық сыныптарды сыйдыру үшін лицейде барлық мүмкіндіктер қарастырылуда. Оңтүстік шығыстағы көп қабатты үйлер саны тым қарқынды деңгейде өсуде, ал мектептер саны сәйкес келмейді. Жыл сайын 1-ші сыныптарға бұрынғыдан 1200-ге көп оқушы барады. Әрине қиындық бар оқу, ол жерде сабақ кестесі өте тығыз орналасқан, сабақ ауысым араларындағы санитарлық гигиеналық талаптарды орындаудың өзі қиындық тудырады. Сыныпты жуып алу, оны желдетіп алудың өзіне уақыт 1 сағат ары кетсе беріледі. Сонымен қатар қосымша білім беруді, секцияларды, үйірмелерді өткізу қиындығы бар. Мектептегі барлық бөлмелер балалардың сабақ оқуына жағдай жасау үшін арналып тұр. Тек соңғы 3 жылда елдегі 3 ауысымды мектептердің саны 3-тен 1-ге өсті. Биылғы жылы Қазақстан бойынша 400 мың 1-ші сынып оқушысы мектеп табалдырығынан аттамақ. Ал Қарағандыда 8 мыңнан астам. Мәселені шешу үшін үкімет жайлы мектеп ұлттық пилоттық жобасын іске қосты. 2025 жылға дейін 840 мың оқушыға арналған 401 заманауи мектеп салу жоспарлануда. Оның 8-і Қарағандыда салынбақмыз. Білесіз бе, COVID кезінде демографиялық қарқын өсті. Біздің болжамымыз бойынша 2025 жылға қарай, егер мұндай шаралар қабылданбаса, онда мектеп орындарының тапшылығы 1 миллионнан асады. Осыған байланысты мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша биылдан бастап жайлы мектеп ұлттық жобасы іске асырылуда. Ұлттық жоба қолда бар тапшылық пен болжамды тапшылықтың есептеулерін ескере отырып әзірленді. Алтынсарин лицейіндегі бала санын азайту үшін жақын маңда 3 мектеп салынбақ. Олардың екеуінің құрылысы биыл басталады. Қазірдің өзінде болашақ 1-ші сынып оқушыларының ата-аналары физикалық тексеруден өту керек. Жазда дәрігерлердің демалысы мен кезегі болады және таңдалған мектепке құжаттар тапсырады. Бұл жұмыстар 1-ші тамызға дейін жүргізілуі керек. Жандос Бақытұлы, Даниил Заславский, 5-ші арна.